Зенет жасына жақындағандарды жұмыспен қамту жобасы іске асырылады жыл сайын бес мың адамға қолдау көрсетіледі оларға берілетін жалақының тең жартысын бір жыл мемлекет өтейді ал орындарға қойылатын талап қосымша жұмыс ордын ашуға жет. аталған санатта ғазаматтардың саны бүгінде 1 миллионға жуықтайды қатарында қызметсіз жүргендермен мен түрде бар енді барлығы жұмыспен қамтудың арнайы порталына тіркеліп екі қолға бір күрек жоба күміс жас деп аталады екінші шарт осы субсидияның мөлшері 30 айлық есептік көрсеткіштен көп болмауы тиіс яғни егер де мысалға жұмыс беруші өзінің осы жаңа қызметкерге 200 жүз тенге жалақы қоятын болса мысалға бұның тоқсан мың теңгеден астамы осы бюджет есебінен субсидияланатын болады 12 ай жаңағы мемлекет тарапынан жалақысының бөлігі субсидияланатын мерзім өткеннен кейін жұмыс беруші осы азаматты өзінің жаңағы орнына мекемесіне тұрақты жұмысқа алуға міндетті